келіп күрігі абитуриентларына мәғлімат алу өзәге қарша ала, береді КФУ-ның 16 институты өз факультетлары тұрында сілешек. Оқырға күрі үшін көпмі бал жиярға, менде қынар оларға бола, қам ұқыту нешек алып барлашақ. Қар сұрауға берді жауап берешеклер. Ғаризаны онлайнда қабыл етелер оқу йортына келіп тәбір бола, шоңа ширатлар йоқ. Білгішлер бұ алымны ұзған ел пандемия уақытында да қуланғаннар еді. Бұйыл башқа йыллардан ойырмалы боларақ документларының көшірілмәсін гіне тапшырыға керек. Қазіргі уақытта 4000 заявление келді, 4000 заявлениені принимат еттік. Кімнер егі білен кірі, алар 29 июльге қадар берелелер. Әкімінде экзаменнар беріп кірешеғанда, рәсім, музыка, телевидение, журналистика, алар 10 июльге қадар берігі тиеш ғаризаларын. Абитуриентлар ғаризаны бір юлы 5 жоғары оқу йортына тапшырала. Хәрбірсінде 5 юнәлішіні сайлау мүмкінлігі бар. Ильяс Атхамов, Мамандыштан, бүгін документларын 3 вузға берігі келген. Барысында да химия факультетін сайладым де. Әзірлендім репетитор білен, бек бұлыштыл. Шуа балар айбет болды. Мен химия предметін сойладым, шынки меня нефтегаз ойделға кіргей керек. Біз мында бірінші тапқыр институтларыны көріп, оқу ертларының қойда орнашқанын пакат онышып кетірге деп, текшірге деп, қойда нешек берірге де комитетларына шуа көріп мұнда келдік. Бұйыл юғары оқу ертларында бюджет ұрынары 20 мүнгә жеткірілген. Медицина хам биология, қолы қарамына сәбетлер, психология, компьютер технологиялар білгішліклері абитуриентларда ойрыша зор қызықсыны уята дейлер. Мы замечаем, что инженерлік білгішліклері де популяр. Бұл бізді сүйіндірі, шынки бүтін республика хам Россия бойынша түзілішлер бара, әбіз білгішлеріні бүтін ил үшін әзірлейбіз. Соңғы уақытта райондардан келген студентлар саны да 20% артты. Бүтін Россия олимпиадаларында жеңушілер, қызыл аттестат алушылар юғары оқу йортына имтиханнарсыз кірешек. Ә башқаларының өту өтмәуі 17 августта белгілі болады деп күтілә. Шолпан Қасымова, Ғадыр Мендубаев, Яңа Ғасыр каналы. Күтілмеген қонақ күттіріп кіне интернет шілтерлеріне де келіп жетті. Қазір бұл фильмнің барлық серияларын пайымлы ру сайтында қорап болады.